Жалғастырамыз. Түркия президенті Recep Tayyip Erdoğan жер сілкінісі болған Kahramanmaraş провинциясына барды. Мемлекет басшысы зардап шеккендермен кездесті. Түрік президенті бір жыл ішінде 10 өлкеде қираған ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстары аяқталады деп сендірді. Жаңадан үйлер салынып, тұрғындарға көмек көрсетіледі. Соңғы мәліметке сүйенсек, апаттан 8500-ден астам адам қаза тапты. Тағы 40-нан астамы жарақат алған. Бауырлас елдегі ахуалды сондағы меншікті тілшімізден білейік. Ешкім елеусіз қалмайды. Бұл Түрк президентінің зардап шеккен өңір тұрғындармен кездесуінде айтқан сөзі. Recep Tayyip Erdoğan жаңа үйлер дайын болғанша тұрғындарды қонақ үйге орналастыру қарастырылады деді. 4-17'de gerçekleşen Қазір біз Antalya, Alanya мен Мерсиндегі қонақ үй қожайындарымен келіссөз жүргіздік. Егер тұрғындар қалап жатса, сол жаққа жіберуге әзірміз. Себебі мына жердегі уақытша шатырлар кейбір адамдарға қолайсыздық туғызуы мүмкін. Ал қонақ үйлерде барлық жағдай жасалған. Ресми органдар жер сілкінісінен кейін аймақта 11302 ғимараттың қирағанын хабарлады. Мыңдаған үй-жай жермен жексен болды. Осы уақытқа дейін қуаттылығы әртүрлі 684 сейсмикалық толқу тіркелді. Билік тұрғындардың қауіпсіздігіне алаңдаулы. Сол себепті апатты ғимараттардың маңайына жақындамауды ескертеді. Artçı deprem yaşadık ve halen artçı depremler. Жер сілкінісінің 7'де 7 балдық қуатын бастан өткердік. Шығын көп, құтқару жұмыстары күні-түні жалғасуда. Із-түзсіз жоғалған адамдар да бар. Измирде үйінде астынан кішкентай балалар құтқарылды. Бұл оқиға сәлде болса көңілге демеу берді. Өкінішке орай Katay провинциясында екі қандасымыз үйінде астында қалып қойған. Олар Мұстафа Өзтүріктің туыстары екені белгілі болды. Нурайmin Bushra Kazakka көмектесу үшін İstanbul'dan bir топ ерікті жолға шықты. Қазір Antalya'ға кірдік, бір фураның ішінде жүрміз. Жығылған бір үйіміз бар. Үйіміздің ішінде бір қазақ әпекеміз мен қандасымыз бар. Соларға көмектесу үшін бара жатырмыз. Жолдар өте қиын. Мәшинедер жүрмей отыр. Қазір біз көмек үшін бір фураменен жүрміз, ішінде заттар бар, сол көмекке апаратын. Тез уақытта жетуіміз керек. Әпекеміз 3 күн болды, қарындасымыз 3 күн болды, үйдің астында тұр, үй жығылып қалды. Соған тез көмек сұрап отырмыз. Төтенше жағдайлар басқармасының мәлімдеуінше, жер сілкінісі аймағында 50 мыңнан астам шатырлар құрылған. Онда зілзаладан зардап шеккен тұрғындар орналастырылады. Мерует Қанағат, Түркиядан.